Солтүстік Қазақстанда жаңа жыл мерекесі төтенше жағдайларсыз өтпеді. Мейрам күндері өңір аумағында 13 бірдей өрт фактісі тіркелді. Абырой болғанда адам өлімі тіркелген жоқ. Оқиға орнына дер кезінде екі жерлесіміз құтқарылып, 6 тұрғын қауіпсіз жерге көшірілген. Тақырыпты әріптесім Байболат Бектемірұлы тарқатсын. Жаңа жыл мерекесіне облыстық төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері тыңғылықты дайындалыпты. Мамандар мейрам алдында қаламыздағы сауда орындарын аралап, 30 рет рейд жүргізген. Олар пиротехникалық жарылғыш заттардың талапқа сай келуін тексеріпті. Нәтижесінде 3000-нан аса заңсыз өнім тәркіленді. Бұдан бөлек қызметкерлер әлеуметтік маңызы бар нысандарға бақылауды күшейткен. Было взято на учет 686 объектов. Мереке күндері өңір аумағындағы 686 нысан бақылау алынды. Ол жерлерде жаңа жылдық ертеңгіліктер, түрлі концерттер ұйымдастырылды. Сол себепті халық көп жүретін ғимараттардағы қауіпсіздікті күшейттік. Абырой болғанда бірде бір әлеуметтік маңызы бар нысанда төтенше жағдай тіркелмеді. Дегенмен өзге жерлерде мереке төтенше жағдайларсыз өтпеді. Мейрам күндері теріскейде 13 бірдей өрт оқиғасы тіркелген. Салдарынан 2 тұрғын құтқарылып, 6-ы қауіпсіз жерге көшіріліпті. Айта кетейік, оқыс оқиғалардың барлығы жекеменшік аумақтарда орын алды. Көбінесе тілсіз жау жерлестеріміздің немқұрайлылығы салдарынан моншалар мен тұрғын үйлерде туындапты. Бұдан бөлек Петропавлда бір автобус отқа оранған. Автотранспорт который у нас имеется. Автобустардың дені ескі. Осындай әбден тозған қоғамдық көлік 31 күні отқа оранды. Қызыл жалын сымдардың қысқа тұйықталуынан шыққан. Зардап шеккендер жоқ. Тағы 2 қаңтар күні кешкі сағат 21:00-де Қызылжар ауданында қораның маңында үйіліп тұрған шөп жанып кеткен. Қыс ішінде үймені бәзбіреулер қасақана жағып жіберіпті. Әзірге іске қатысы барлар анықталмаған. Бұдан бөлек демалыс күндері департаменттің апатты құтқару бөлімінің мамандары да күшейтілген режимде жұмыс істепті. За вот эти дни у нас произошло где-то 26 происшествий. Жалпы мереке күндері 26 оқыс оқиға орын алды. Олардың екеуі көлік апатына қатысты. Біздің мамандар Петропавл Жезқазған бағытында машиналар қақтығысқан жерге барып көмек көрсетті. Тағы жылу каналы маңында жолдан шығып кеткен жүк көлігінің шығуына да жәрдемдестік. Апатты құтқару бөлімінің қызметкерлері сондай-ақ үйінің есігін өздігінен аша алмаған петропавлдыққа да көмек көрсеткен. Байболат Бектемірұлы, Жұлдыз Бекермұханов, муниципалдық телеарна.